Ал бүгін үкімет отырысын өткізген премьер-министр Қазақстандағы бизнес климатты жақсарту шараларын жеделдетуді тапсырды. Қазір ұлттық экономика министрлігі бизнеске арналған үкімет жобасын әзірлеп жатыр. Премьер-министр бұл жоба елімізде кәсіпкерліктің дамуына оң серпін береді дейді. Сондықтан оны жауаптылар бірінші шілдеге дейін әзірлеп бітуі керек. Жоба жүзеге асса, кәсіпкерлер үшін бірыңғай терезе арқылы мемлекеттік қолдау алу тәртібі біршама жеңілдетілмек. Өткен 5 жылда бизнес үшін әкімшілік кедергілермен әртүрлі операциялық шығыстарды қысқартуға бағытталған 7 заңнамалық бастамалар топтамасы қабылданды. Қазір парламентте 8-ші түзетулер топтамасы қаралып жатыр. Жалпы бизнесті дамытуға бағытталған бағдарламалар өзінің тиімділігін көрсетіп отыр. Қабылданып жатқан шаралар мен осы бағдарламалар азаматтардың кәсіпкерлік белсенділігін арттырады. Бизнес климаты жақсарту бойынша 8 шаралар кешенін қабылдауды тездетіп, осы жолғы 1 маусымға дейін парламентте тиісті жұмыс жүргізу қажет.